Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, нағашы жиен, бөлелер, дос жаран, әріптестер, сіздерді ұлымыз Арқаттың сүндет тойына арналған салтанатты дастарқанымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2022 жылдың 26 қараша күні сағат 19.00-де басталады. Мекен жайымыз: Шымкент қаласы, Арғынбеков көшесі, Миллионер салтанат сарайы. Той иелері: Қыдырәлі, Алтынай. Сіздерді асыға күтеміз.